Камиль Сафин атындағы бокс мектебіне еліміздің 7 облысынан 70-ке жуық боксшы жиналды. Онда жасөспірімдер арасында Жас Ұлан республикалық турнир өтіп жатыр. Дода теріскейлік жаттықтырушыларды еске алу құрметіне арнап ұйымдастырылды. Жас боксшылармен әріптесім Самал Жүнісова тілдесіп қайтты. Шаршы алаңға әуелі Ақмола облысының тумасы Алихан Жетпісов пен атыраулық Әділжан Құрмантаев шықты. Екеуінің де салмақ дәрежесі 44. Алихан Жетпісов бірінші раундта қарсыласына ауыз соққы жасап, қауқарын көрсетті. 15 жасар жасөспірім айқын басымдықпен жеңіп финалға жолдама алды. Первый бой тяжело было. Бірінші кездесу қиынырақ болды. Шаршаңқырап қалдым. Қарсыласымда осал болған жоқ. Мықты екені көрініп тұр. Бапкерімнің кеңесіне сүйене отырып жеңіске жеттім. Бұдан кейін спорт жанкерлері келесі тартысты тамашалады. Атырау облысының өкілі Ардақ Нұраев пен солтүстік қазақстандық Тамерлан Ананев жұдырықтасты. Қос спортшы кездесулерін белсенді бастады. Қызыл жейде киген атыраулық шапшаңдық танытып, соққыларын үдете түсті. Сөйтіп төрешілердің шешімімен 16 жастағы Ардақ жеңіске жетті. Қарсыласым бірінші раунд жасай алды, бірақ қалған екі раундта шаршап қалды. Мен сол сәтті пайдаланып өзім басымдығымды көрсеттім. Жалпы бұл турнир облысымызда боксты дамытуға үлес қосқан жаттықтырушылардың құрметіне арнап ұйымдастырылған. Юниорлар арасында өтіп жатқан Жас Ұлан республикалық турнирінде жасөспірімдер 14 салмақ дәрежесі бойынша жұдырықтасуда. Участники около 70 спортсменов. Турнирге 2006-2007 жылғы 70-ке жуық жеткінші қатысып жатыр. Жарысқа Ақмола, Қостанай, Атырау, Қарағанды өңірлерінен және жергілікті спортшылар жиналды. Бүгін бастау алған турнир 4 күнге жалғасады. Өз салмағында жеңіске жеткен боксшылар медальмен, кубоктармен марапатталады. Самал Жүнісова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.